Енді қай емханаға барсаңыз да, қайда тіркелгеніңіз туралы мәлімет сұралмайды. Бірақ қолыңызда төлқұжатыңыз болуы тиіс. Алдағы 2 айда тұрғындардың таңдауына қарай емханаларға тіркеу жүргізіледі. Ескертетіні, әр азамат тек қана бір емханаға тіркеле алады. Сондай-ақ ғаламтор арқылы электронды нұсқада өтініштер қабылдана береді. Азаматтарға 50 түрлі медициналық көмек тегін көрсетілмек. Ал келер жылдан бастап Денсаулық сақтау министрлігі елімізде қызметтің бұл түрін жаңаша жүзеге асырмақшы. Осы реформаға сәйкес бәрбір азаматқа 800 теңгедей үкіметтен қаражат бөлінетін болады. Ол азамат ауырсын, ауырмасын, ол емханаға барсын, бармасын, әрбір тіркелген азаматқа еліміз осы қаражатты қарастыратын болады. Ол біздің әрбір азаматымыз, тұрғынымыз ауырсын, ауырмасын, жылына 50-ден астам медициналық қызметті алуына қаражат қарастырылған және де оған қақысы бар.